Таиланд премьер-министрі Инглак Чинават отставкаға кетуден бас тартты. Ол Таиландтың бұрынғы премьер-министрі Таксин Чинаваттың қарындасы. Ағасы Таксин 2008 жылы жемқорлық қылмысына қатысты соттан жалтару үшін елден қашып кеткен. Ереуілшілер ол қарындасын қуыршақ ретінде пайдаланып, билігін жүргізіп отыр дейді. Оппозиция үкімет үйін күшпен басып алуға ұмтылды. Наразы топ кеңсенің қоршауын бұзу үшін трактор пайдаланған. Бірақ полиция оларды көзден жас ағызатын газбен су шашып кері қайтарды. 56 адам газдан уланып жарақат алды. Демалыс күні болған қақтығыстан 4 адам қаза тапты. Мен отставкаға кетпеймін, және парламентті таратпаймын. Үкметті жалпыға бірдей сайлауда халық өзі сайлаған. Сондықтан үкмет ата заңға сай жұмыс істеп отыр.